Экс-депутат Қаныбеков қайда жүр? Құрмет орденінің иегері талай жыл депутаттық мандатта жүріп, өзекті мәселелерді көтерген болатын. Түркістан облысының мәселелерін шешуге атсалысты. Депутаттық корпустан кеткен Қаныбеков пен әріптесіміз кездесіп, сұхбат алды. Назар аударайық. Әңгіме Жетісай ауданының тумасы Шералы Қаныбеков туралы. Түркістан облыстық мәслихатының 5-6 шақырылымында депутат болған бұл азамат жарық пен ауыз суға қатысты мәселені жиі көтерді. Облыстың қиыр шетіндегі Жетісайдың мұңын билікке жеткізіп, жоғын жоқтап көзге көбірек түсті. Ел ағасы қазіргі таңда өз кәсібімен айналысып жүр екен. Кеудеге мандатты тақпасамда халыққа қызмет етуді тоқтатпаймын деп отыр. Сұхбатқа тартқанымызда елдегі мәселелерді ашық айтып, праймеризге өкпесі барын жеткізді. Шералы Оспанәліұлы, сіз ел білетін азаматсыз, облыстық мәслихаттың 5-6 шақырылымындағы депутаты болдыңыз. Оған дейін де Жетісай ауданында халықты қалаулы азаматы болған жансыз. Қазіргі таңда Шералы Оспанәліұлы қандай тірлікпен айналысып жатыр? Мен енді мынау Әрленген Мақтарал ауданы еді ол кезде. Сол кезде бірінші кезекте мынау энергетика саласын 25-30 жылда энергетика саласында істеп 22 жыл рестің бастығы болдым. Одан 2008 жылдан бері мынау ауыз су мекемесі деген сондай бір банкроттық жағдайға түсіп жұмысы жүрмей жатқан кезде соған директор болып ауысқам. Сол кездерде мынау Әрленген Мақтарал ауданында 180 елді мекен болатын болса, соның небәрі 5-6 елді мекені ғана ауыз суында күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, қалғанның бәрі халық судан әбіржіп, тапшы көріп, климаты ыстық осындай жерде қиналып жатқан шақта, мен аудандық мәслихат депутаттығына түсе тұрған өзінде осы Асығата кентін 701 миллионға қаржы бөлдіріп, жоба жасатып, толық сумен қамтамасыз еткізіп үлгерген болатын. Одан кейінгі жағдайда мына аудан ауыз судың жаңағы мекеме директоры болып ауысқалы бері жаңағы айтқан 5-6 елді мекеннен басқа жердің бәрі сусыз жатқаннан кейін соны қалайда суландыру халыққа жәрдем беру үшін мен облыстық мәслихатқа өзім депутаттық ұсынып оны қолдау тауып халықтың сол кездегі Асқар Мырзахметов еді ауданның облыстың әкімі. Ол кісі өте түсіністікпен қарап екеуміз осы ауданның небәрі 5-6 жылдың көлемінде 80 елді мекеннің ауыз суын біз жаңартуға қол жеткіздік. Оны төте жолмен жаңағы сметный расчет дейді ағымдағы жөндеу арқылы ғана жөндеп оны азекең түсіністікпен қарап бәрі нөкерлеріне тапсырма беріп сол шұғыл жұмыс істеп халықтың көңілінен шыққан жағдайым бар. 5-ші сазып, 6-ші сазып та оны жалғастырдым. Мысалы, мынау Асығата өңірі дейміз, 100 мыңнан астам халық тұрады, 190 елді мекен, соның бәрін су тұзданып кеткен. Соны мынау Атакент, Асығата Көктөбе деген ірі жоба союздың тарқаған кезде жобаландырып қойып, қараусыз қалып, соны қолға алып, мен өткен сазыпты жобалау жұмыстарын бастатып едім. Қайтып праймеризге түсіп, тағы депутатқа талпынған себебім, осы жобаларым бар ісімді бастаған істерім қалып қоямын, солардың жалғасын тауып қалу үшін қызметтерге жалғастырамын деген ниетпен түскенім рас. Енді жағдай осындай праймериз деді, басқа деді, Нұр Отанның таңдауы деді, оған таласымыз жоқ, өздері қалай шешті, солай болды, бірақ халық әлі де мені өзінің депутатымды санайды, халқымның ол жұмысым тоқтатпаймын депутат болмасам да. Елдің мәселесі шешуде зиялы қауым бар, басқа азаматтарымен бірлесе отырып, көптеген мәселені шешуді қолға алып жатырмыз. Қазіргі таңда байқасақ, Жетісай ауданынан түскен депутаттардың барлығы басым көпшілігі жастар екен. Яғни егде буындағы ел ағалары жоқтың қасында десек те болады. Енді өздеріңіз ел көрген, жер көрген, осындағы халықпен таныссыздар, проблемаларын жақсы білесіздер. Мүмкін жас келсе іске деп жастарға да орынды берген дұрыс шығар. Бүгінгі мына премьердің арқасында біз бірден мені қолына бере салып, алдағы депутатсың, халықтың мұң-мұңтазын жеткізіп бар аняқ адам. Ол қазіргі депутаттарыңыз, кешегі Саду Бекенов деген ағамыз, бар ауыл шаруашылығын сессияда ауыз тынбай жеткізіп деп тұратын. А бұл жастарымыз барып айта ала ма сөйтіп? А бұл осы жердегі шаруаны айтқан проблемасын Түркістанға қарамын деген шығып ұмытып қалады ол. Құрастырып айта алмайды ары қарай. Өйткені өмірлік тәжірибесі жоқ оның. Ол мектеп бітірді, кәсіпкерлікпен айланысты, кішкене бір нәрсе пайда болды қалтасына. Сонымен ол мен депутат боламын
Деген ол түрлі жолы көп қой, оны біліп отырсыздар, оны қалықта біліп отыр, басқасын біліп отыр. Өмірді көрмеген қой, әне оңған қой. Оны нақтылап біз сияқты дәлелменен қойып, оны еңгізіп, орындататын қабілетке олар әлі пісіп жетілген жоқ. Мысалы, мен облысқа болу үшін ауданда болды. Депутаттық дерің бәрін үйренді мана жатты. Сөйлеу тактикасы, не мәселе қойды. Сосын барып ары қарай облысқа түстім. Мысалы, ондай саты жоқ қазір. Сіз екі шақырымда депутат болдыңыз. Сол екі шақырымда мына мәселені нақты шештім деп, қай мәселені айта аласыз? Энергетик маман ретінде энергетика саласын, облыстық энергетиктердің инвест программасының орындалуын қадағалап, оны түкпілікті жер-жерде мынау линиялардың тозып кеткен бағаналары бар, подстанцияларды ауыстыруға септігіміз тиді. Көп деген, как маман ретінде. Екінші мұны ауысудың маманы болып, екінші мамандығым, бұнда да жаңа айтып отырып қой, 180 елді мекенің, 80 елге жуық елді мекенің ауысуын жаңарттық біз. Ағымдағы жөндеудің өзімінің тездетіп, соны жаңарттық облыс әкіміне түсіндіре білдік, халықтың атынан олар қолдау тапты, барлық комиссияда, сессияда, соның арқасында 80 елді мекенің ауысу жаңару деген сөзіңіз, ол өте бір 7-8 миллиардтың қаржысына инвестициялар ауданға жаңарттық. Одан бөлек жаңағы газымыз бар. Газ деген, ол кезде біз Жетісай ауданы емес, Ірілінген Мақтарал ауданы болды ғой кешегі 18-ге дейін. Мақтарал ауданының атынан осынша 300-400 мың халық мекендеген Өзбекстанмен шекаралас түбекте қалып кеткен елдің жағдайы деп біз қайта-қайта қойып жүріп, мынау газификациядан мысалы біз облыста 30-35% біздің аудан қамтылған табиғи газбен. Ал өз кезегінде таулы аудандардың бәрі 90-95-99% барып қалған. Біз газдың үстінде газ біз арқылы өтеді. Сонда газ жоқ. Сонда біздің аудан басшылары сол кезде отыра берген бе дейсің. Ауызсумен айланыспаған, газбен айланыспаған. Мынау қазір Өзбекстанның жағдайын алып қарасаңыз, әр ауданда өзінің жаңағыдай тікәскі фабрика, шағын нелердің бәрін сап тастаған, халыққа жұмыс беріп, Өзбекстан қазір сыртқа экспорт мақтасын тоқтатқан почти. 80% өздерінде қалдырып өңдеп жатыр. Шикізат күйінде сатуды тоқтатқан. А біз мақтаны аламыз да, мақта теру науқаны келеді, бағаны түсіріп жібереміз, шаруа байқұс еңбек ақтамайды оны. Жылда 12 ай жаңағы барын салып, малын сатып, еккен мақтасы құнсызданып, жылдың соңында амалсыздан арзан беруге мәжбүр. Қоғам қайраткері ретінде алдағы уақытта сізді қай саладан көреміз? Қай салаға көбінесе басымдық бересіз? Халықтың мәселесін шешуге ары қарай да атсалса бересіз бе? Әлде өзіңіздің кәсібіңізбен осы жерден тоқтайын деп отырсыз ба? Мен Алла қуат берсе тоқтамаймын. Өйткені Құдайға шүкір денсаулық бар. Мәселенің бәрін түсіне білем. Халықтың мұқтажының бәрін жақсы білем. Осы мақта саласы, осы ауыл шаруашылығы, осы ауданда туып өскен әкем бәрі осында қарапайым жұмысшы болған анам бәріміз. Сондықтан мына еліммен бірге елімнің жоғын жоқтап, мен өмірім соңына дейін солармен бірге, халқыммен бірге жоғын жоқтап, атсалысып, еңбек етем деп, өз кәсібіммен өзім балашағым түгел ғой, өзім қарным тоқ қой деп, Құдайға шүкір бизнесім бар, басқа бар, мен оған тоқтамаймын мен. Атам қазақ қандай дуал ауызбенен, салихалы әңгімесіменен, бір ауыз сөзбенен елді тоқтатып, сондай бір ұрпақтың балдарымыз ғой. Құдай қаласа, мынау қазақ елі өзінің қазақтығымызды мынау тілден бастап, қазір ғана Қазбек Иса бауырымыз көтеріп жатқан қонымды бүкіл халықтың. Бұл қазақ еліміз тыныш болсын, халқымыз бай қуатты болсын, іскер болсын, кішкене шыдау керек, шыдау. Жақсы жаңағы қой үстінде бозторғай жорғалайтын заман келеді деп Фейсбукте жазып отыр ғой. Yeah. Сол дәйім расқа айлансын, солдай жағдай болады, қазақ елі өзінің мүмкіншілігі мол. Соны тиімді пайдаланатын, халыққа қарай бұратын кездедік. Келіп қалған сияқты Құдай қаласа. Соның бәрін басында куәші болайық. Халқымыз аман болсын. Мынау дерт деген бәле айланып өтіп кетсін қазағымызда. Бізге жоламасын. Алла расулыңыз биік болсын, ең бастысы аға аман болыңыз. Ауырмаңыз. Бағлан Байкөбекқызы, Ақжол Рахманқұл, Айғақ қоғамдық телеарнасы.